Армысыздар, құрметті инстра достар, көрермендер. Баршаңызға мереке құтты болсын, атаулы мереке. Елімізде отан қорғаушылардың кезінде елді қорғаған майдан даласында қан кешкен аталарымыздың бізге әперген жеңіс күні осы қос мерекемен баршаңызды құттықтаймын. Ақтөбе облысы халық шығармашылығы орталығының әлеуметтік парақшасында сізбенен бүгін тікелей эфирде жүздесуге сәт туып тұр. Сәттің себебі майдан даласында осы біздің өлкемізден, жерімізден соғысқа аттанып сол жерде үлкен ерлік көрсеткен ұлықабай бердібаев атамыздың ерлігі туралы, өмірі туралы сыр шертетін боламыз, әңгіме өрбітетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгін атамыз туралы жақсы әңгіме қозғайтын ұлықабай атамыздың немересі Оразбай жәдігерұлы ұлықабай әңгіме қозғайтын болады. Сол себептен алыстамаңыздар эфирден, бірге болыңыздар. Бізбен бірге аталарымыздың, әкелеріміздің ерлігі мәңгі есімізде. Біз оны ұмытпаймыз, керісінше ұлықтаймыз. Қонағымызды күтудеміз. Бізге қазір қонағымыз тікелей эфирімізге қосылатын болады. Я байғайын аккаунтымен шығады. Есіліп тұр ма? Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қош келдік. Қош көрдік эфирде. Бүгінгі атаулы мереке құтты болсын. Кеше отан қорғаушылардың күні болды. Бұйырса ертең ол отанымызды уақытында бастарын бәйгеге тігіп майдан даласында толарсақтан саз кешіп
Белуардан қан кешіп, үлкен аса жоғарғы ерлік дәрежесінде бізге бейбіт күнді сыйлап берген аталарымыздың мерекесі баршасы құтты болсын. Осы айтулы мерекеде айдар тағып, әкелер ерлігі есімізде деп хабар таратып жатырмыз. Ол біздің басты міндетіміз, әкелеріміздің ерлігін ұлықтау, болашаққа жеткізу, бұл жай ғана тарих болып, жай ғана аңыз болып қалмау керек. Ұрпақтың санасында жаңғырттыру керек үнемі осы мақсатта. Сізбен бүгін әңгіме өрбітуге себеп болып отырған сіздің атаңыз Ұлықабай Бердібаев туралы айтатын боламыз. Құрметті көрермендер, бүгін басты әңгімеміздің өзегі тақырыбы Ұлықабай Бердібаев әкеміз туралы, сол кісінің ұрпағы, яғни айтқан кезде немересі Оразбай Жәдігерұлы Ұлықабай біздің эфирімізде қонақта. Құреке, қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Енді атамыз туралы айтуымыз керек, біз айтпасақ кім айтады? Енді сіздің қолыңызда енді атаңыз туралы үлкен еңбектер, ғылыми еңбектер жазып жүрген адам болмасаңыз да, әрине әркім өзінің бабасы туралы, атасы туралы, тегі туралы жақсы біледі. Бүгін енді ауыз тоға отырып, сол төрт ауыз сөзіміз болса да түгелдеп, осы жұртшылыққа жеткізейік. Сіздің әңгімеңіз арқылы, сіздің жеткізуіңіз арқылы атаңыздың портретін ашайық, ұрпаққа үлгі қылайық. Тыңдарман құлақ құрышығанып, аузының суы ағып сөз тыңдайтын болсын. Ал енді атаңыз туралы айтсаңыз, атаңыз соғыс даласына, майдан даласына қай жылы аттанған, неше жасында, қай жерге тап болған, қос туралы әңгіме өрбітсеңіз. Рахмет. Мына бүгінгі мерекеге байланысты өткізіліп жатқан осы тікелей эфир, оны ұйымдастырып жатқан сіздерге, Байғайын аудандық мәдениет үйіне біздің отбасымыздың атынан үлкен рахмет, алғыс. Әрине біздер сол кейінгі ұрпақ, енді соғыстың, ұлы жеңістің аяқталғанына да қазір 76 жылға жуық аяқ басты. Осы мереке құтты болсын. Әрине қазір ардагерлердің саны санаулы ғана қалған болу керек. Себебі бұл өткен ғасырдың басында дүниеге келген, сол ғасырда өмір сүрген, сол ғасырда осындай соғыс болған ғой енді. Менің атам Бердібай Ұлықабай 1902 жылы Ақтөбе облысы, өзіміздің Байғайын ауданы, бұрынғы Қарақоға деген ауыл болған, қазіргі енді Баршағым деп аталады, сол ауылда дүниеге келген. Одан кейін осы 42 жылы Ұлы Отан соғысына, майданға, Темір қаласына аттанған екен. Сол кезде 40 жастағы азамат қой жігіт ағасы, қазір мысалға әскер қатарына 18 жаста баратын жас бозбала болса, ол кезде енді 40 жастағы адамда жігіт ағасы үлкен жасқа келген, былай егде тартқан адам ғой енді. Сол Ұлы Отан соғысы жылдары Ленинград майданы 19-ші Қызыл Ту атқыштар полкінде 90-шы Суворов орденді дивизия құрамына майдан сапына қатысқан екен. Бұл кісі сол санитар, өзінің айтуы бойынша санитар болып қызмет атқарған екен сол соғыс жылдарында. Жаңағы майдан шебінде жараланған ұрыстың кезінде жауынгерлерімізді сол сұрапыл соғыстың оттың ортасынан, өз айтып отырып қарша борап тұрған оқтың арасынан соны алып шығады екен. Енді бұл кісінде сол ешқандай жарақат ештеңе алмай солай бірнеше ерлік жасаған бірнеше жауынгерімізді сол ұрыс майдан даласынан осылай құтқарып алып шыққан екен. Енді бұл кісі өте аңқау болған, аңғал болған, батыр аңғал болады дейді ғой. Жаңағыдай ешқандай арамдықты, ешқандай қулықты сондай енді ештеңе білмеген ондайды. Сосын жаңағы ол кезде бірден жаңағы ұрыс майданға шебіне түскеннен кейін ешқандай тіл білмеген сондай аңқау адам болған. Бұл кісі енді соғысты осылай бастаған екен. Енді біздер енді ол кезде баламыз сол
Bizlerge aytıp oturatın әңгімесін сол сезімдегі қалай болғанын, қалай түрлі оқиғаларын енді оның бәрі бірде есімізде жоқ. Дегенмен кейбір жаңағыдай моменттер есімізде қалады. Бұл кісінің бір аңғалдығы жаңағы ұрыс кезінде бірнеше жасаған жауынгерлік ерліктерін жаңағы не тарапынан марапаттамай ма? Жаңағы жоғары қолбасшылықтан марапаттан шақырып командирін береді дейді. Бұл кісі ондайға қызықпаған жаңағы значок дейді, сондай значок берді дейді. Орден медальдар ғой сол кездегі. Соны алмайын, басым аман болсын деп голова герой герой деп арқамына қақса мен сол голова герой деп алмай кетіп қаламын дейді. Сондай аңғау адам болған, соны өз айтады енді соғыс аяқталғанда кетіп баратқанда командирім шақырып алып барлық орден медалін омырауға тағып солай беріп жіберді деп. Енді міне қазір менде фотосы бар ма алған марапаттарының. Енді бізге айтады ғой соғыс кезінде, Ұлы Отан соғыс кезінде жалпы ерлік жасаған адам көп болған екен сол жылдарда. Сол бәріне бірдей батыр атағын бермей сол бір ерлік жасағанына мысалы үшінші дәрежелі даңқ ордені. Екінші рет ерлік жасаса, екінші дәрежелі даңқ ордені деп сондай жасаған осы ерліктері батырға пара-пар болған ол кездегі адамдардың. Осындай міне даңқ, екі даңқ ордені бар. Сосын За отвагу дейді, ерлік үшін медалін екі рет алған екен. Осындай осындай ерліктері болған, енді бұл кісінің нелері көп соғысқа қатысқан. Жылдардағы енді бәрі бірдей қазір есімде жоқ, мынау сол кісінің фотосы, суреті сақталған өзімізде қазір. Сол қысқаша осындай нелері болған, ерліктері. Иә, енді әңгіме өріп өте отырайық, енді майдан даласы оңай емес қой. Қаншама жағдайларда бастан кешеді, бір атағыңыздың соғыс туралы қатты айтқан нелері есіңізде ма? Мысалға менің атам, менің әкем, атамның ағасы, атамыз соғыс даласына аттанады. 1897 жылы сол соғыстан оралмайды. 44 жылы қайтыс болған. Памяти народа сайтына алып қарадым. Сол әжемізге кезінде сол бір жігіт келіп айтып кетті, екеуміз соғыста болдық. Сол 44 жылы мартта үлкен шайқаста жараланды деп. Сол жерден қайтып келе жатқан кезде жаны қиналды атаңның. Содан өзі өтініш жасапты. Болды, мен шыдай алар емесің, осы жерде өлейін, мені атып кет деп. Өтініші бойынша сол жерде атып кеткен, сөйтіп қалған екен да. Бір осындай осындай бір соғыс даласында бір өте бір қатты есте қалатындай әңгімелеріңіз бар ма атаңызды көріпте отырып? Дұрыс айтасыз. Бұл кісінің бір айтқан есімде менің Қара теңізден шығып, енді Қара теңіздің жағалауында дейді, ұрыстан кейін ғой енді. Бір қатты ұрыс болды дейді майдан даласында. Сол теңіз жағасында таңда біздің әскерлеріміз осылай саппен келе жатқан кезде, бұл енді қырағылау болған ба, аңқау адам болған мен. Немістің екі солдаты жаңағы пулеметті құрып қойып ұйықтап жатыр екен дейді. Бұлар қасынан өтіп келе жатырған. Содан бұл байқап қалғанда тіл білмейді енді қасындағы адамға айтып, содан бұлар барып ұстап алған екен дейді. Пулеметпен таң алдында ғой, шаршап немістің екі солдат ұйықтап жатқан жерін осылай ұстап алған екен. Сонда жаңағы айтатыны, енді аңқау адам болған, жаңағы қасындағы адамды герой герой деп арқасынан қағып алып кетіп, соны марапат болсын, сондай не болған дейді да, сондай жағдайында айтады. Сосын тағы бірде енді ол кезде жаңағыдай уралап бір біріне жаңағыдай не береді ғой, рух беріп ұрысқа шабуылға шыққан кезде бір қатты ұрыс болып жатыр дейді. Содан барлығы жүгіріп келе жатқан кезде жаңа балшықтың кезі дейді, жауын шашын болды. Содан екпетінен құлаған екен. Екпетімнен құлаған кезде екі қолым тірей құладым дейді. Сонда екі несі шығып кеткен, қолының басы білезік дейді ғой, сол жері шығып кетті. Иә, содан ес түссіз қалдым дейді. Бір жағымда бес мешогым қалды, бір жағымда қаруым қалды, басымдағы каскам шығып кетті дейді. Бетім балшық балшық, бір басымды көтеріп
Bir жарты сағаттан кейін ба, осым өзің айтылу бойынша басымды көтеріп атсам, біздің әскеріміздің барлығын немістің нелері танкімен айдап баратыр екен дейді, солай жаңағыдай пленге түскен дейді. Енді ол кезде плен дейді ғой, жаңағыдай қамауға алған екен дейді. Сонда бір аман қалғаным дейді, ұзап кеткен екен дейді, сол ұрыс даласында қалып қойдым дейді. Содан сол әлі өмірден өткенше сол екі қолы солай нетіп қисық біткен. Сонда сұраймыз ғой, тәте мына қолыңызға не болды дегенде, сондай бір ұрыстың кезінде қатты құладым дейді, сондай есімнен танып қалдым дейді. Сонда бір оққа қағар болды деуге бола ма, сондай жерден де аман қалған екен бұл кісі. Тағы бірде қасымда орыс солдат болды дейді, екеуміз санчастиге су алып келе жатырық дейді, бір ұрыс даласында енді бір ашықтық дейді, оны келе жатырық дейді, аппақ ат болды дейді, соны жегіп жаңағыдай бір енді ыдыспен су алып келе жатқан ғой, бочкамен ба, содан шыңылдаған дауыс естілді да, содан кейін есімізден танып қалдық дейді, білмейміз дейді. Содан жайлап басымызды көтерсек, жаңағы зеңбірекпен атқан оқ жаңағы атқа келіп тие ма, жаңағы жегіп келе жатқан жылқысы кәдімгі екіге пышақпен бөлгендей қақ айырып түскен екен дейді. Содан қатты не болып жатыр дейді, есімізден танып құлағымыз шыңылдап бітіп, содан енді басымызды көтерсек атады дейді. Содан қалтамда қасығымды алып жаңағы ыдыстарым алып шылдырлатып белгі бердім дейді, қасымдағы адамға тірісің ба дейді. Ол адам да маған солай белгі беріп, содан бір аман қалғанымыз дейді да. Енді осындай осындай оқиғалары болған, енді бала күнімізде айтты ғой, мен оның есінде қалғандар екен осы. Сіз айтқан кезде жаңа есімде отыр. Қырық жыл соғыс болса да ажалды өледі деген енді. Иә, ажалды өледі дейді ғой, қырық жыл қырғын келсе де ажалды өледі деген бар ғой. Осындай осындай аман қалған кездері болған. Жаңа атаңыз туралы жақсы кісілер естелік айтып жатыр мына жерде. Сабырбай, Алмагүл, Ұлқабай атаны талай кездесуге митингке шақырып кездесу жасадық, ерлігі туралы өте керемет әңгімелеп беретін еді дейді. Атаңыз сонымен 45-ші жылға айта ма соғыстан? Атам 46-шы жылға айтқан екен. 46-шы жылы өзінің айтуы бойынша енді соғыс аяқталды, мен жүре бергенмін дейді. Содан жаңағы енді әскер елге қайтады ғой, сол неден енді жаңағы Германияға дейін барып бері қарай елге қайтып Россияға келген кезде бабай домой пойдешь деп сөйтіп айтты дейді енді. Содан ауылға келдім деп өзі күледі сөйтіп айтып. Елге келгеннен кейін бұл кісінің аңқаулығы жаңа барлық орден медальдарын ауылдың балаларына сол жүгіріп шыққан значок деп таратып жіберген екен дейді сол кезде. Соны кейін артынан жаңағыдай кездесуге неге керек болғаннан кейін ауылдың елдің басшылары сол кездегі сол өзіне қайтартып берген екен деп соны айтып отыратын еді сол үлкен кісілер сол кездегі. Сол 46-шы жылы 48 жасында келіп тұр ғой сонда соғыстан, екінші жылы болғанда 50-ге жақындаған кезі ғой сол. Одан сол соғыстан келген жылдары сол енді сол кездегі ауыл шаруашылығын, мал шаруашылығын өркендетуге өз үлесін қосып сол мал шаруашылығына араласады, шопан болған екен ауылда. Шопан. Иә, сол мал шаруашылығымен айналысқан. Енді ол жерде де бірнеше жаңағыдай нелері болған, жетістіктері, өйткені сол мал шаруашылығын өркендетуде ауданның ауыл шаруашылық саласында үлкен үлес қосқан адам екен. Еліміздің сол кездегі үлкен наградасы Ленин орденін алған 1950 жылы Мәскеу қаласында. Одан кейін 56 жылы бүкіл одақтық халық шаруашылық көрмесінің алтын медальмен марапатталып соған қатысқан Москва қаласындағы. Одан кейін жаңағы тың жерлерді игергені үшін дейді 57 жылы еңбектегі өзінің жетістіктері үшін медальдарымен осындай осындай бірнеше медаль марапаттарымен марапатталған. Сол кездегі облысымыздың таңдаулы шопан атағын иеленген сол мықты еңбекқор адам болған. Одан кейінгі жылдары жаңағы жеңістің 20-шы 20 жылдығы, 30 жылдығы, 40 жылдығы, 50 жылдығы деген сияқты 60 жылдығы деген сияқты мерейтой қарсаңында берілген
марапаттармен марапатталған, жаңағыдай мерекелік марапаттар мен наградалар. Одан кейін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың құрмет грамотасымен марапатталған. Осылай өмірінің ақырына дейін осындай халықтың, елдің алғысына бөленіп өткен адам болған екен. Енді бұл кісі сондай еңбекқор адам болған, кезінде жаңадай бір қалжыңдайтын жездесі айтқан екен, осы облыстан басқарма уәкіл келе жатыр, мына қысты күні жаңа енді жаңа шаруашылықты айтып отырған ғой, қой жайыла алмайды, қар қалың, малға қиын болып тұр дегенде жаңа бір қалжыңдайтын адам айтты дейді, жиені ма әлде балдызы ма, осы басқарма келе жатыр уәкіл облыстан, мына қойдың аяғының бәрін кигізетін байпақ береді екен, сол қалай болады ал ұлеке, соны пайдалана аласыз ба дегенде, маған әкелсін бірінші, мен соны қойдың аяғына бәріне кигізейін, малдың жайылымы қиын болып тұр деп, сондай аңқау кісі болған екен. Сондай сондай естеліктері қалды енді есімізде. Енді біздер ол кезде жаңағы айтқан баламыз ғой, ол кісі сол 97 жасына қараған шағында дүниеден озып, өмірбақи сол аузында алласы болып намаз оқып, сол құдайға құлшылығын жасап, иә осылай өмірден өткен. Сіз өзіңіз тарихсыз ба? Ау. Мына жерде көрермендер сұрап жатыр, қызметіңіз қандай деп, сол тарихшы деп ойлап отыр ғой. Мен негізі мұғаліммін ғой, дене тәрбиесі пәнінің мұғалімімін, 25 жылдай еңбек еттім бар. Сол жаңағы 90-шы жылдары ауылымызда сол кезде совхоздың гүрлеп тұрған кезі ғой, совет үкіметінің. Мына Бердіхан Демешев дейтін ағамыз басқарған Алтай совхозы, ауданда Айжарық Түркенбай деген ағамыз аудан әкімі болды сол кездерде. Аудан көлемінде үлкен 90 жасын атап өтті ауылда. Үлкен мерекелік шара болып енді сол кезде. Онда да үлкен естеліктер айтылды. Содан менің есімде қалғаны, мына сол 90-шы жылдардың ішінде ауылға ол кезде қазіргі облыс әкімі дейді ғой, облыстық қалай деуге болады, атқару комитетінің бірінші секретары ма, Сапар Сағынтаев дейтін ағамыз болды кезінде. Сол кісі бірде ауданға осы шаруашылықтармен, енді үкіметтің шаруашылығымен келген жұмыстармен түрлі, одан соң біздің совхозға келіп ауылдың тыныс тіршілігімен танысып, содан соң осы 90-ды алқымдаған осындай үлкен қарт бар еді деп, сол кісінің бір кіріп сәлем беріп шыққан есімде. Сол керемет мәрт адам болған, содан жаңағы үлкен кісіге келіп тұрмысын көріп дәм тұзын татып үйден сол кісіден сұрап, атамыздан, ата қандай талап тілегіңіз бар дегенде, мына балдарым өсіп келе жатыр, маған машина керек еді деп, содан сол бір жетінің ішінде автокөлік алғанбыз, осы есімде менің. Дұрыс. 90-шы жылдары. Енді жаңа балалар мінетін автокөлік дедік қой. Сол атаңыз енді ұрпақтары туралы айтсаңыз, соғысқа дейін үйленген бе, кейін үйленген бе? Соғыстан кейінгі жылдары ғой енді, соғыстан кейінгі жылдары әжеміз. Неше ұрпағы бар? Артында негізі жалғыз ұл қалған болатын, Жәдігер аты жаңа менің әкем. Ол кісі де осы, одан кейін екі апасы болды, Сара және Мәруса дейтін, Мәру дейді. Енді қазір көзі тірісі Сара деген апамыз осы Байғайын ауданының Кемерши елді мекенінде тұрады, Абай деген совхозда, Абай совхозында. Әкеміз 83 жылы дүниеден өтті, одан кейінгі апамыз дүниеден өтті, кіші апамыз Мәру дейтін. Ол кісі де сол кезінде әкесіне жәрдемші шопан болып, еңбек қызыл ту орденді шопан атанған екен кезінде, сондай марапатқа ие болған адам еліміздің үлкен наградасы. Бірінші рет жаңа аудандық советтің депутаты болған сол кездегі. Сондай сондай қызмет атқарған. Осы біздер сол әкемізден бес ұрпақ қалдық,
Üç ер бала, екі қыз бала, қазіргі таңда осы барлығымызды үйлі баранды, отбасын құрып, әркім өзі бөлек отау болып үйде отыр енді қазақша. Сол жылдары сол әкеміз дүниеден өткенде артында анамыз қалды. Әкем мына Оралдың ауыл шаруашылық институтын бітірген екен, мал шаруашылығы осы әкесінің кәсібін жалғастырам деп осы зоотехник дейді, мал дәрігерлік қызмет мамандығы бойынша аяқтаған екен, тәмамдаған. Ол кісі сол 80-ші жылдары, 79-78 жылдары, мен баламын, ол кезде 4-5-тегі. Біздің Алтай совхозының 3-ші фермасы болып, Бесбай деген ауыл, сол Диярдың Оймауыттың бағытында, сол жерге управ болып барған, управляющий ферма болып сол кездердегі. Ферманың басшысы болып. Одан кейін сол 81-ші жылдары, 80-ші жылдары жаңағы Шұқырши деген фермеге, бірінші фермімізге сол кездегі зоотехник қызметімен сол мамандығы бойынша сол жерде қызмет атқарды сол өмірінің соңына дейін. Енді артында анамыз қалып, ол кісі сол отбасында 5 бала және атамыз бен әжеміз қалды. Біздер сол анамыз жеткізді, бәріміз сол жаңа атамның әкең өлсе де әкеңнің көзін көрген өлмесін деген сол елдің іші алтын бесік, сол кездегі идеология, тәрбие, сол елдің арасында өсіп жетілдік. Шүкір қазір барлығымызда балдар бар, қаладамыз, осы әркім өз тіршілігімен жүріп жатыр. Сол менде айтатыным. Көрерменде де бір сұрақ болған сияқты еді. Мен енді қолымнан келгенше жеткізе алдым деп есептеймін, әйтеуір. Енді жасыратын жоқ, қазір сол екінші дүниежүзілік соғыстағы батырларымыздың, ұрпақ нелеріміздің ерлігі қазір ұмытылып баратқандай ғой. Енді ғасырға жуық уақыт болып қалды, дегенмен сол үнемі айтып отырамыз, балдарымызға айтып отырамыз, отбасында осындай аталарын кезінде осындай болған, үйде барлық орден медальдары сақтаулы, бұйыртса осы әдейі сол кітап жазып шығарамыз ба деген ойымызда бар. Сол жаңағы есте қалдыру мақсатында балдарға, кейінгі ұрпаққа сабақ болсын деген сондай мақсаттармен осындай материалдар жинақталып отырмыз қазіргі таңда. Так, неше немере шөбере, оны енді айтты жаңа, 5 немересі бар. Одан қайғысы да осы үйде болып отырып деді. Так, енді атаңыз туралы жақсы айттыңыз. Оны біздің көрермендер де растап жатыр. Соғыс көрген ағаларды көрген біз, соғыс көрген әкелерден жаралып, соғыс көрген аналарды емген біз дейді. Бұл енді үлкен Отан соғысы. Қалай дегенде де елдің есінен кетпейді. Бұл соғыс әр қазақ отбасының осы қазақ даласындағы шаңырақты айналып өткен жоқ. Әрбір отбасыға өзінің салқынын, ауырын, ызғарын тигізіп өтті. Сонысымен бізге ұмытылмас ыстық, қымбат соғыс десе әркім күрсініп алатын, еске алатындай бұл жағдай. Өйткені әр отбасында, қазақ даласында тең жартысынан астамы, біраз пайыз қазақтар сол кезде дені қазақ ұлты ғой, өмір сүрген. Сондай соғыстан оралған жоқ. Кешегі әңгімелеп отырған кезде де мен көзіме жас үйірілетіндей деген жағдай. Енді мынандай жағдай қайтып болмасын деп тілейміз. Сізге сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет. Енді барыңызша атаңыздың портретін аштық деп ойлаймыз. Енді атаңыздың соғысқа барған уақытта 42 жастағы, сол жерде санитарлық қызмет атқарған, майдан даласында өлім аузында біраз Алланың арқасында айтып біраз кісілерді арашалап алған, жүзде жеткен ерлігі, елге келгенде қой баққаны, мал шаруашылығымен айналысқандығы, сонда елдің ішінде сыйлы беделді болғандығын көрермендеріміз де растап жатыр. Бүгін атаулы мерекелерінде үлгі тұтып елдің ішінде, байғайының ішінде осы біздің ардагеріміз
майдангерімізді халықтың бетке белгілі. Біз сондай текті атаның ұрпағысыз, енді тектілік бойларыңыздан, ұрпақтарыңыздан, атадан атадан, балаға балаға жалғаса берсін дейміз. Бүгін осындай атаулы мерекеде біздің эфирімізге келіп, сұхбат келіп бергеніңізге көптен көп рахмет. Бүгінгі хабарымыз осы атамыз туралы болатын. Хабар берген, осы сұхбат берген немересі Оразбай Жәдігерұлына көптен көп рахмет. Оқабай атамыз секілді аталарымыздың аруағы шат шадыман болсын. Бұндай кісілер ел үшін маңдай терін төгіп қасыққанын төккен біздің даңқты батырларымыз, жауынгерлеріміз. Біз ол кісілердің ерлігін ешқашан ұмытпаймыз. Ал көрермендер, біздің хабарымызды осыменен тәмам болды зақ дейміз. Енді осындай атаулы мерекеде өзіңіздің бір бір ауыз тілегіңізді елге, жұртшылыққа айтсаңыз болады. Атаңыз туралы көңіліңізді бір екі сөз қалып баратса да айтып кетуге де болады. Біздің рұқсат. Рахмет, тағы да осы сіздерге осы ұйымдастырып жатқан эфирді. Мына елімізде енді жаманшылық болмасын. Әмин. Бұндай соғыстың, жаманшылықтың беті әрмен болсын. Қай-қайсымыз да тек қазақтың ұрпағымыз ғой, кезінде бауыржандай батыр бабаларымыз болған. Мына Риксаққа ту тіккенде өзіміздің қазақ бауырымыз Рахымжан аталарымыз, Рахымжан Қошқарбаев деген, енді бәрін оқып тоқып кезінде солай өстік қой. Сол әр уақытта біздің қазақтың тектілігі жоғары болсын. Бейбіт заманның батырлары көп болсын. Елге пайдасы тиер, елдің атын шығарар осындай қай салада да жақсы азаматтарымыз көбейе берсін. Сол кісілердің әруақтары риза болсын. Енді әмин. Жаңағы мына елде болып жатырған қиыншылықтың бәрі артта қалсын. Енді қазір мына пандемия деп жатыр. Осындай бейбіт заман болсын. Жаңа қазақта айтады ғой, қой үстіне боз торғай жұмыртқалаған заман болсын деп. Сондай тәуелсіздігіміз берік болсын, тұғыры тәуелсіздігіміздің. Жақсы күндерде кездесе берейік. Жақсылық болсын. Рахмет сіздерге. Алла разы болсын. Аман болыңыздар. Ал ореке, көптен көп рахмет сұхбатыңызға. Аман болайық, сау болайық. Жеңістің де жолыққанша. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар.